Ұлттық қауіпсіздік стратегиясының орындалу барысы. Экспо 2017 көрмесіне дайындық және оны өткізу кезеңінде қауіпсіздік шараларын қамтамасыз ету. Бұл екі мәселе осы аптада қауіпсіздік кеңесінің отырысында қаралды. Қазір уақыт көрсетіп отыр. Көп ішінен бір алаңның бөлініп шығып, бүлік шығарам деген тентектігіне тыйым қатты болса ғана, ел ішінде тыныштық бекем болады. Ал тыныштық пен тұрақтылықтың қадірін маңайдағы жанталасқан елдердің тірлігіне қарап біліп отырған жайымыз бар. Есті жанға қауіп жан жақтан. Сондықтан дәл қазір бізге қымбаты бірлігіміздің бекем болған, деді елбасы. Последние события показали, что отдельные провокаторы могут повлиять на ситуацию в стране. Генеральную прокуратуру вы определили, кто там по банкам был? По банкам провокаторы кто будет? Привлекли к ответственности, 20 суток ареста получил и возбудили уголовное дело. Это был работник банка? Он был бывший сотрудник банка. В настоящее время он уволен и распространил эту информацию среди своих знакомых. В последующем пошла верная утечка информации. Вот видите, вот особенно... Соңғы банктерге қатысты оқиға жекелеген арандатушылардың өзі елдегі жағдайға ықпал ете алатынын көрсетті. Ақпараттық технологиялар қазір жаңаша жұмыс істеп жатыр. Оған қарсы тұруға дайын болуымыз керек. Жиында президент күш құрылымдарына 4 міндетті жүктеп берді. Біріншісі, елге қауіпсіздік саласындағы ең үздік әлемдік тәжірибе енгізу. Екіншісі, көрме қонақтарының тыныштығын, жағдайын жан-жақты ескеру. Үшіншісі, қауіпсіздік саласындағы бірегей стандарттарды елге кіріктіру. Төртінші міндет – қорғанысқа жауапты ведомстволардың міндетін айқындап беру. Яғни, қай қызметте бірін-бірі қайталамауы шарт.